Мобильді электронды үкімет жүйесі кеңейе түседі. Жыл соңына дейін қазақстандықтар тағы 22 түрлі мемлекеттік қызметті қалта телефон арқылы пайдалана алады. Бұл жайлы тәуелсіздік сарайында өтіп жатқан халықаралық конференция кезінде мәлім болды. Астанаға 6 құрлықтан келген делегаттар электронды үкімет жүйесін жетілдіру мәселесін талқылауда. Ғабит Бөкенбай арғарай. Кенект экран көпті көрген шетелдіктердің өзін тамсандырды. Бұл технология адам қимылын сезсе іске кіріседі. Экранда адам өмірінің 6 кезеңі бейнеленген. Демек, жаңа туған сәбиден бастап, зейнетке шығатын азаматқа қажетті құжаттар жиынтығы осында орналасады. Қолданушы қолын қимылдатып, алақанын ашып жұмса, ақылды экран ЕГОВ жүйесі ұсынған құжаттар тізімін көрсете бастайды. Сірә ашса алақанда, жұмса жұдырықта деп осыны айтса керек. Телефонсыз өмір жоқ. Қазір 54 түрлі қызмет мобильді үкімет жүйесі арқылы көрсетіледі. Жыл соңына дейін тағы 22 рұқсат қағаз осы тізімгенет. У каждого гражданина почти по два телефона. Әр қазақстандықтың қолында кем дегенде 2 мобильді телефон бар. Сондықтан біз барлық қызметтерді мобильді қылуды қолға алдық. Осы кезге дейін 752 мың адам мобильді үкімет жүйесінің қызметін пайдаланды. Расында осыдан 10 шақты жыл бұрын жаңа туған сәбиге құжат жинаудың өзі мұң еді. Бітпейтін қағаз. Бұған кем дегенде бір ай уақыт кететін. Қазір дәл осы құжат 20 минутта тіркеледі. Бұл уақытта шарананың жүргек болуда балабақша кезегі де реттеледі. Тағы бір жаңалық. 2020 жылға дейін еліміз электронды денсаулық сақтау жүйесіне толықтай көшеді. Жылжымалы мемлекеттік қызмет көрсету орталықтары осы азаматтарға өзінің тұрып жатқан жерінде көмек көрсетіп жатыр. Қазіргі таңда 5000-нан артық осындай жаңа қызмет көрсету орталықтары елді мекендерге шықты. Әр 3 жыл сайын өтетін жаһандық жиынға 50 мемлекеттен мейман келді. Халықаралық қауымдастық Астананы жиын ордасы етіп тағайындады. Бекер емес. Әлемде электронды үкіметті дамыту жағынан Қазақстан 193 елдің ішінде 28-ші орында тұр. Мұндай игілікті қадамдар халықтың өмір сүру сапасы мен әлеуметтік әлеуетін арттыруға, сол арқылы ел президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев ұсынған 5 институционалдық реформаны лайықты іске асыруға даңғыл жол ашады деп сенемін. Озық технология озат маман Қазақстанда. Бұл құрамына 330 ел енген Масо қауымдастығының президенті Эрол Франк Стубенің өз сөзі. Ғабит Бөкенбай, Қуаныш Әбуов, Қазақстан ұлттық телеарнасы.